Сәлеметсіздер ме? Мен Сәлиба Сеткүл, білесіздер, YouTube каналын 3 жылдан бері жүргіземін. Көп кісілерге пайдам тиіп жатыр. Әрине бойымдағы осы қаншама тәжірибенің бәрін халыққа үй жағдайында емге бергім келеді. Үй жағдайынан бөлек кәдімгі келіп емдейтін емдер де бар. Қазіргі тұста мысалы плексит аурулары өте көп. Мына қолды көтертпей қалады. Тіптен бірте-бірте қол битіп өзіне жабысып қалады. Жабысып мына өсу қабілеті бір қолдан бір қол айырмашылығы жіңішкеріп білініп қалатын жағдайлар болады. Сондай қазір плексит ауруында маған жан жақтан Қазақстанның түкпір-түкпірінен, басқа облыстардан көп, басқа қалалардан көп адамдар келіп жатыр осы ауруды іздеп. Сол ауруды іздеп келгеннің біреуі менің жанымда отыр, Ұлбосын деген бір әдемі келіншек. Ұлбосын жалпы Ақтау қаласынан келіп отырсың, Ұлбосын, иә? Өзі тігіншілік жұмысын атқарады екен, сол тігіншіге қолы жарамай қалыпты. Содан қайдан оқып, мені қайдан көріп келдің, Ұлбосын? Біреу айтты ма? Жоқ, осы YouTube каналдан көріп, содан кейін ояқта да ем алдым, алмаған ем қалмады. Массаж алдым, алтын ине алдым, укол алдым, системалар алдым. 1 жыл болды ауырғанда. 1 жыл болды? Иә, 1 жыл болды. 1 жыл болып қалды, содан бері түнімен ұйықтатпайды, қақсап ауырып. Қай қолың? Осы қолым. Енді бізге YouTube каналынан көріп келдім дедің, иә? YouTube каналынан. Енді бізге келгенде сол YouTube каналда айтылған сөздің растығына сендің ба? Рас, иә. Және бұл қолға мысалы емді жасадың, уколды алдың, инені салдың, массажды алдың. Иә. Енді қолың неше күнде бізге келгенде жақсы болды? 2-ші күн жақсы болып бастады қолым. 2-ші күн жақсы болып бастады. 2-ші күн ауырғанын қойып, түнімен қақсап ауырып ұйықтатпайтын еді. Қазір қолыңды көтеріп көрші? Иә, қазір міне қолым. Ой, қандай тамаша. Маған келгенде бүйтіп тұрғансың, мен есімде, бірақ көтеріп көрмеппін. Иә, көтерілмеді. Кішкене артқа қарата көтерші. Ой, қандай тамаша. Вообще бүйтіп жата алмайтын еді міне. Иә. Мына Ұлбосын, сенің қолың ұшында да былай бүйтіп келгенсің, битіңкіреп келген, және мына қолынан көрі, мына қолы жіңішке болып келген. Жіңішкеріп барады. Енді осыны көрген адамдар, қалай ол 1 жыл бойы ауырдым, емделдім, мен қалай ол 2 күнде жазылып кетеді дейді. Оның сыры неде екенін білдің бе кім? Енді жаңа алып жатқан емдері өзгеше екен, апа. Күшті екен, иә. Ысытып, укол салып, сол уколдан жақсы болды. Мына ысытып, мынаның барлығы мысалы тек қана инъекция деп укол салып жүретін болсақ, құрметті оқырмандарым, ол жақсы болмайды. Ол уколды мына буын-буынды қуалап саламыз біз, төшке-төшкені. Енді өткені төшкінің биігінен оқып келген адаммын ғой мен енді, тәжірибемнен бөлек. Сондықтан кәдімгідей мынаның бәрін жібітіп, бұл қолды көтере алмаған ауру, мына бұлшық еттің арасындағы сіңірлерге суық тиді деген сөз. Мысалы қойды сойғанда аппақ бір жел болып қалады ғой. Соның барлығы мына инъекция рассасывать етеді, және мына біздің емдер құры инъекциямен жазылмайды болсын. Байқадың ғой, иә? Иә, байқадым. Иә. Оның енді осы аурудың мысалы өзіңе қанша рет 2 рет инъекция салдық па? 2 рет салдық қой. 2 рет инъекция салдық, және қанша күн болды емделгеніңе бүгін? 5 күн болды. Бүгін 5 күнде мінекей қолын көтеріп отырғанға мен өте өзім қуанып отырмын. Енді сенімен бірге қуандым десем болады, Ұлбосын. Рахмет, апа. Өзің қуаныштасың ба? Біздің еліміздің жаңағы нәтижесі бар екеніне, шын ем екеніне көзіңіз жетті ма? Иә, көзім жетті, апа. 1 жылдан бері емделе алмай жүргем ғой. Иә. 5 күнде уже нәтиже беріп тұрған күшті. Енді байқаймын, Ұлбосын, Ақтаудан бірдеңке болса, маған қарата жүгіріп бәле боласың ғой, үйдегілерге айтып. Енді біздің жалпы мына медработниктерімізге қандай тілек айтар едің? Солардың емінің бір кем жері бар ма? Толтыратын жеріміз бар ма? Және менің сізге деген, ауруға деген ықылас ниетіміз қандай екен, сол туралы айтып берсеңіз. Өте күшті екен, қыздар да күшті екен. Бар ниетіммен істеп жатыр, қыздар өте күшті екен, апа. Рахмет, Алла разы болсын. Әуелі Алла, сосын сіз ғой, себепші болған мен ауруыма. Болмаса тағы неше жыл жүретін Құдай бітті мен. Ол жүрген білмесең де кем болып қалады. Иә, семіп баратыр еді қолым. Семіп вообще істемейді, бүйтіп көтерілмейтін еді ол. Иә, көрдім ғой өзім. Өте күшті екен, сапалы жұмыстарымыз өте күшті.
кішкене қаталдығым да бар ау деймін. Білмеймін, байқамадым әлі. Ана барлық емге сапалы емдеу үшін қаталдық та керек болады. Сондықтан мен емді емдеген кезде оның сапасына қарап, оның қалай жазылғанына қарап, ауру адамның қандай психологиямен келгенін білуге болады. Кейбіреулер рас, осы Ұлбосын сияқты келетіндер өзінің эгосын ұстап тұрады. Эгосын ұстап. Оған да айтар едім. Ол сеніммен келдіңіздер ме? Осы Ұлбосын құсап, барлық денеңізді берсеңіз, ол жазылмай шықпайды. Сеніммен келдім ғой мен. Сондықтан сенім. Сізді деген 3 жылдан бері көремін ғой мен. 3 жылдан бері көргенде осы емді пайдаланған жерің бар ма? Емді пайдаланбай тыңдап қойғанмын ғой. Тек осыны тек не қылдым ғой мен. Осыдан кейін естігесін сек сразу қайттым. Жақында шықты ғой осы ютубыңыз, 2 ай ма болды. Сол 3 жылдан бері. Осы инъекция салам, осы менің оқырмандарым сіздерге емнің нәтижесін Ұлбосын арқылы көрсеткім келіп отыр. Сіздер де иықтарыңыз ауырып жатса, мен неге шырылдап отырмын? Тіптен маған келе қалыңыздар деп отырған жоқпын. Шырылдап отырғаным емнің, жаңағы аурудың емі бар екенін сіздерге айтқым келіп отыр. Бар екенін айтқым келіп отыр, және бұл жалпы Ұлбосын Тибеттің емі. Тибеттің емі. Қытай менен Тибеттің емі бірдей десек болады, бірақ Тибеттің кішкене дәрілері бөлек болады. Осы жерге келгенде дәрі беріп емдеген жоқпын, химия дәрі берген жоқпын. Химия бермедіңіз, біздің ерекшелігіміз сол шығар. Сол шығар. Күшті, химия жаман ғой енді. Солай енді Ұлбосын еліңе барып тігініңді тігіп, әдемі қазақтың Маңғыстаудың әдемі ою өрнегінен тігініңді тігіп, елді қуанта беруіңе тілектеспін. Сен де халыққа пайдаң тиіп жатқан жаның біреу деп есептеймін. Ауырмағың, саған қол керек, өйткені сен тігіншісің, халыққа керексің. Солай жолдастар, сіздерге біздің еміміз ұнап жатса, осы Ұлбосын сияқты жазылып жатқандарыңыз бар, ауырып жүргендеріңіз болатын болса, шын мәнінде жазылып керектігін айтып отырмын. Сіздерге менің видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, және тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен сіздермен әрқашан әр уақытта сіздерге жаңағы пайдалы кеңестерімді беретін боламын. Содан кейін тағы да бір нәрсені айта кеткім келіп отыр. Өйткені онлайн ем беріңізші дейді. Онлайн емге жататын ауру да болады, жатпайтын ауру да болады. Мысалы, Ұлбосындікін Ақтаудан бұяқа келмей-ақ онлайн менен бола ма деген сұрақ беретін болсаңыз, мен айтқан болар едім, онлайн болмайды деп айтқан болар едім. Сондықтан осы екі емнің ара жігін ажыратып алсаңыздар өте дұрыс болар еді. Көп адамдар айтады, сіздің тәжірибеңіз көп қой, сондықтан бізге онлайн емді бере салмайсыздар ма? Енді мына емді, мына ауруды қалай онлайнмен емдейсіздер? Сондықтан онлайнға жататын да ем болады, жатпайтын да ем болады. Ауырғанша ауырмайтын жол іздейік. Әр уақытта аман болайық.